барлық жағдайды жасаған ғой. Бірақ сол мына тәуелсіз алған кезде осының барлығы талантымызға түсті. Өйткені сол тәуелсіздікпен бірге бізге мына пысық адамдар келді. Мына ақша жасау, капиталист болу, жаңа нарық деген бұл сылтау болды оларға. Бәрі тасымал болды ғой бізде. Мына руханияттың бәрін біз мына импортпен келді мысалы. Өзімізде түк болмау керек. Сол енді саналы түрде жасалған нәрсе ме деп ойлаймын. Мына қазақ деген халықты рухани мәдени тозғындыққа ұшырату үшін енді оның негізгі екі үлкен қаруы кино мен әдебиет қой енді. Екеуін де бытшыт қылды. 2018 жылы бізде кезексіз съез өтеді. Себебі сол кездегі басшылар мына біздің 40%-ымызды жалға берген басқа біреулерге, коммерсанттарға. Олар бұдан бір ЛГБТ түнгі клуб жасамақшы болды. Енді киногерлер көтерілген қарсы болып Ермек Тұрсыновты сайлаған. Сосын мен сол Ермек Тұрсынов басшысы болса, мен жауапты хатшысы болдым. 3 жыл бойы соттасып, сол компаниямен ақыры мынаны соңында бәрін жеңіп алып, қайтарып алдық әрең-әрең. Бірақ қайтарғанда жағдай осындай болды. Себебі олар енді түнгі клуб саламыз деп бәрін бұзып тастаған, осылай тастап кеткен. Бұл ғимаратты енді бермейміз, ешкімге бермейміз. Бұл ғимаратты енді айғайшумен алынды. Енді бұны іс қылу керек. Өйткені біз қазір киногерлер панасыз жетімдер сияқты. Ана неге қазақ фильмге қандай басшы келеді? Қара тізім жасайды. Мынау кіргізбеңдер дейді. Ана итаршыларды қойып қояды есіктен. Кіргізбейді. Кейін кезде кіре алмай қалдық қой. Мысалы, көрдіңіз ба? Сондай бола ма екен? Соның ішінде біз қызмет істеп жатырмыз. Біз билікпен, саясатпен шаруамыз жоқ халықпыз. Біз кино деген, ұлттық кино жасаймыз деген арман мұратымыз бар. Күштілеп инвестор табылып, мына жерді мықтап жасап берсе, кімдер қабылданады, не істейді дедіңіздер? Енді қазір не істей алмай жатырмыз. Біз тырыстық, іздегенбіз. Бірнеше бай қазіргі олигархтармен кездесіп, шақырып алып келгенбіз. Енді олар өз пайдасын қуады ғой, енді бизнес таза. Олар ұсынған бізге, нан бұзып тастап, мына жерге 8 қабатты бір бизнес центр салайық, 2 қабат сендерге қалдырамыз, кинотеатр мен бәрімен. Бірақ енді біздің қоғамымыз кино орта оған қарсы. Себебі біз үшін бұл киелі жер. Осы кино үй салынғанда бірнеше рет Шәкен Айманов келіп тұрған, қабырғаларын енді сипалап. Енді былай ғой, мына басқару тәжірибесі жоқ адамдар келе береді, келе береді. Сондай адамдарды алып келеді. Сосын олар ойна деген істейді, кетеді. Самал Пуравсемен айналысады мына қазақ фильмге кейінге келіп жатқан бастықтар. Неге біз аралысқа шықтық? Өйткені Самал Пуравсева тонаушылық жорықтарын жасайды. Көзімізді бақырайтып қойып, қой десең қоймайды жаңағы. Өйткені олар ойлайды, біздің анау анжақта билік қолдап отыр, министр өзі қолдап отыр. Қазақ фильм енді білесіздер ғой, енді соңғы 3-4 жыл не болып кеткенін өзім дұрыс соңына дейін түсіне алмай жүрмін енді. Адамдар келеді, кетеді, іштеме өзгермейді, тек қана сөзбен бәрін қатырады, қырамыз, жиямыз дейді да, бірақ сосын кетіп қалады, бәрі қалады. Әкімшілікпен, Алматы қаланың әкімшілікпен сөйлескенде, соған жете жылдық 2 рет мәслихат үкімін дайындап қойған, бірақ бізде әкімдерді жиі-жиі ауысады ғой қалада. Байбек отырғанда ол да келіскен, осы ғимаратқа жергілікті мәдениет ескерткіш деген атақ берілсе, сонда өкімет оның құқығы бар ақша бөліп жергілікті бюджеттен жөндеуге. Байбекпен келіскен сияқтымыз, бірақ ауысып кетті. Сосын Сағынтаевпен қанша кездесіп, соған да сондай келісімге келіп едік, ол да ауысып кетті. Досаевпен ерме қанша Тұрсынов осы сәуірге дейін Ермек Тұрсынов басқарды одақты. Қанша тырысса да қабылдауына қатыса алмады. Мәдениет бұрын соңды болмаған деградацияға ұшырады қазір. Бұрын соңды болмаған азушылыққа, тозушылыққа ұшырады. Өйткені
мына шығармашылықты білетін менеджерлер жоқ. Олардың барлығы келеді де, мынау менің бәрі құлдарым, мынау менің елігім, өзім білем, айттым, біттім, кестім, осы мен университетте. Мына шығармашылық адамдар тұлғалар, олардың бар. Олардың барлығы өз патша адамдар. Олармен тіл табыса білдің бе? Жоқ, бұлар олардың барлығын келеді де жаусанайды. Бұл өзі біздің арманымыз мемлекеттің елігінде болса екен. Біз мына көтеріп атыр мәселен, мына қазақ фильмді оған ұлттық статус берілсін деп. Ана ұлттық статус деген ол алдамшы, ол қағаз жүзіндегі. Шын мәнінде ұлттық компания дәрежесіне сондай мына статус берілсе, әрине үкімет мынандай не болмас еді. Үкімет оның айлығын төлеп тұрар еді жаңағы киногерлердің. Сосын бәрі өз арнасына түсіп, киногерлер өзінің шығармашылықпен айналысар еді. Осындай жерлер өз өзін ақтай алмайды ешқашан да. Кітапхана өз өзін ақтай ма? Оның ақтағанын қалай есептейсің ақшамен? Бірақ ол кітапхана керек емес деген сөз емес қой. Бұл да бұл өнер, мәдениет, рухани орталық болу керек. Ол тәрбие, идеологияны насихаттау сондай не ғой мекеме. Оны тек қана ақшамен өлшеуге болмайды. Ана бізде барлығының мұраты мешіт салу ғой. Мешіт салу, тойхана салу, ас беру, міне сол қазақтың байларының деңгейі осыдан ашпайды. Ал мына жерде біз қазір жетім баланың күйін кешіп жаутаңдап жүрміз.